Бидай халқымыздың ырысқы несібесі, дастарханымыздағы нанымыз. Бұны хәмеден де көре жақсы түсініп, әр жылы бидайдан мол өнім алуды ниет ететін республикамыз ғалдекешілерінің бүгінгі күндегі басты ітібары гөзілік бидай нәлдерін азықтандыру істеріне қаратылған. Қазір тарауқан егелері бидай нәлдерін суықтан шығынсыз алып шығу мақсатында адызларға жергілікті төгін шығару жұмыстарын алып барып жатыр. Беруни районында бұл істер қандай жолға қойылған? Қазіргі репортажымыз осы хақында. Дихалларымыз бәһәр ғамыңды қыста же деген сөзге әмел етіп, ауыл қожалық жұмысларын әлде қашан басландырып, жап салмаларды тазалау, жерлерді егіске тайырлау істеріне шынтылап кіріскен. Бидай тәрбиесі да олардың ітібарында. Себебі әйне қазіргі уақытта ғалекешілер тарапынан алып барылып отырған бидай тәрбиесі істері сүрәтлікті арттыруда шешуші әхмиетке ие. Ауыл қожалық егілерінен әсіресе ғалдиден мол өнім жетістіруде жергілікті төгілерді топлау, сақлау һәм де нәтижелі пайдаланудың әхмиеті өз алдына. 2021 жыл сүрәт үшін республикамыз районларында 2826 фермер қожалықлары тарапынан 53000 гектарға гүзілік бидай егілері егіліп, гектарына орташа 82 кг фосфор, 28 кг калийлі минерал төгілдер берілген. Тарауда январь-феврал айларында агротехникалық ұлаждарды өз уақытында сыпатлы әмелге асыру бойынша тиісті ұлаждар белгіленіп, су тикарда ғалли майдаларының құлақ ауызларына қандектер қазу, оларға жергілікті төгілдер қамлау, әмде ұсын майдаларды шербет сұлында суғару бойынша тиісті шөкімдерге тапсырмалар белгіленген. Қазір гектарына 5 тоннадан жергілікті төгілдер жерді күнлік режи тикарында атсыз басларына шығару жұмысларын системалы алып бару мақсатында 150 отрядлар шөкілместіріліп, бұларға тиісті техникалар ажыратылған. Республикамыз районларында осы күнге дейін 110 мың тоннадан астам жергілікті төгін атсыздарға шығарылды. Бұдан тысқары ғалли майдаларын шербет сұлында суғару мақсатында 17460 дана қандектер қазылған. Бидайлардың тәрбиесі, оның қыс айларында барлық агротехникалық ұлаждардың өз уақытында өткерілуі сапалы дән жетістіруге тикар болады. Беруни районындағы ғалишілікке қандекелестер 165 фермер қожалықтары да 3800 гектарға егілген бидай атсыздарына жергілікті төгін шығару істерін нәтижелі алып бармақта. Арнаулы техникалар жәрдемінде төгілдер атсыз басларына өз уақытында жеткеріліп жатыр. Беруни тұманыда 165 фермер қожалықтарда 3800 гектар майдандарда күзлік бұғдай тәрбиесі әмәлге асырылып жатыр. Бұл бұғдайларды қыс маусымынан беталафат алып шығыш мақсатында 19000 тонна махалли оғыт жамғар режалаштырылған болып, қазір күнде 15000 тонна махалли оғытлар жамғарылғанлығы, яғни 75-80% әмәлге асырылғанлығы. Бұл ісларны төрткілдан акционерлік жәмиеті білен махалли оғыт жамғар ісләрі әмәлге асырылыпты. Ауыл қожалығы тарауында судан өнімді пайдалану һәм дейтілегендей жүрәтті алудың ең абзал тәрепі жерді тегісілеу болып табылады. Қазіргі уақытта республикамыздың фермер қожалықтарында лазерлі құрылма жәрдемінде егістік майдаларды тегісілеу жұмыстары жолға қойылған. Бұның нәтижесінде фермер жұмыстары сезілерлі дәрежеде жеңілдесіп, суғарылатұғын майдаларда су көлемі де 25%-ке үнемденеді. Топырақтың шорлануы да кемиеді. Суғару уақыты һәм ішші күші де тежеледі. Нәтижеде зүрәтлік гектарына 4-7 центнерге асады, дейді Жойбар координаторы. Жанубий Қарақалпақстанда Жахан банки штаржыда су ресурстарының башқарышын яқшаш дайрасыға асасан Қарақалпақстанның Жанубий районларда жүмледен Беруни, Илліккала, Төрткіл районларда 100000 гектар суғарыла деген ерлерді су таминатыны яқшылаш чара тәдбирлері белгіленген. Жүмледен 16000 гектар ерді лазер маслаması текстleş ve çukur yumuşatış işleri belgilengen. Lazer maslaması tekstleş cüde katta ahamiyetge ige. Birinciden her bir gektar yerde 25%'dan miktardagi su tejeledi. İkinciden mehnat sarfı kemeydi, teknike sarfı, yanılgı maylaş materyallarını sarfı kemeyken halette her bir gektar yerde paktaçılıkta 5 sentener, gallaçılıkta 10 sentener hasıldarlık konuşuluşu ilmi esaslangan. Bu juda katta ahamiyatga ega bo'lib, mana shu uchalar rayonida 16000 gektar yer rejalashtirilgan bo'lsa, bugungi kunda Beruniy tumanida 2300 gektar yerda lazer tekislash ishlari olib borildi. Bu ana shu loyihaga asosan 2021 yil 30 sentabrgacha belgilengen berçe 16000 hektar yerdeki lazer tekisleş ve çukur işlerini yekunleş belgilengen. Hazır günde yüzden artık lazer maslamalı tekisleş işler ikisi menada işlep durdu. Layıkanın ne kadar ahemiyetliyken de çukur hissetken aldı. Kuda kalası borluk imkanlilerimiz mevcut. Layıkada belgilengen müddette sıfatlı kılıp yekunleşinin borluk çare tedbirlerini köremiz.
Solay ekin dihkanlarımızın vazifası bideylerinin uyanu dövrü başlanganşa azızlarga kıyış açu jumıştarı devam etip, buların jaksı ösüp ravojlanuuna kolaylık şaraitler jaratuudan ibarat.